Парашютпен секіру үшін жалғыз батылдық аздық етеді. Ең бастысы дайындық қажет. YouTube желісінде 7620 шақырым биіктіктен парашютсы секірген америкалық скайдайвер экстремал Люк Айкинстың видеосы пайда болды. Ол әлемдегі осындай рекорд орнатқан жалғыз адам екен. Айкинс жеңіл моторлық ұшақтан секірген. Спортшының еркін түрде самғауы шамамен 2 минутқа созылған. Жерге қонар кезде оны небәрі 9 шаршы метрге созылған тор күтіп тұрды. 42 жастағы Айкинс 16 жасынан бері осы спорт түрімен айналысады екен. Спортшыларда 4000 шақырым биіктіктен парашютпен секіріп жүр. Бұл экстремалдар жылдар бойы дайындықтан өткен. Сонда ғана халықаралық ресми жарыстарға қатысуға жол ашылады. Биыл оңтүстіктен 3 спортшы ғана Ресейде жалау көтерілген Гагарин кубогіне қатысуға мүмкіндік алды. Эльмира Бердишева, әуеде экстремал спортшы, ал жерде полиция қызметкері. Эльмираның парашютпен секіріп жүргеніне көп болмаған. Бірінші күннен бастап, өмірлік жолдасы Ерлан Макатовпен бірге әуеде биіктікті бағындырып жүр. Жұптық акробатикада оған қолдау көрсетіп жатқанда жұбайы. Мужчин больше. С Казахстана, я была одна. А так, в основном, мужчины, но ничего. В России этот спорт очень сильно развит, поэтому, соответственно, и командный состав, и профессионалов больше намного, чем представителей Казахстана. Поэтому было очень тяжело, но все-таки призовой результат мы заработали. Юрий Гагариннің атындағы халықаралық жарыста шымкенттіктер 3 тәсіл бойынша шебер танытуға тырысты. 4 шақырым биіктіктің 3000 метрінде әрбір қатысушы парашютсыз жерге 180-200 метр жылдамдықпен қарай төмендейді. Соңғы шақырымда ғана парашютын аша алады. Ереже солай. Ерлан және Эльмира мен бірге Юрий Савченко да Гагарин кубогын сарапқа салды. 7 елдің экстремалдары сынға түскен. Жұптық және топтық акробатикамен қатар 1200 метрден арнайы бағытталған орынға парашютпен секірет. Жерлестеріміз осы әдісте жүлделі болды. Бұл оңтүстік экстремалдары үшін үлкен жетістік. Вообще он развивался как парашютный спорт. Но в данный момент сейчас очень большое внимание уделяется как экстремальному виду отдыха.
И поэтому он сейчас и туристы очень увлекаются этим видом направления, так же, как и серфингом, там, и дайвингом, также и скайдайвер. Скайдайвер – это есть парашютный спорт, воздушные ныряльщики, дословно первого перевод. Бұл кәсіби спортшылар. Парашютпен секірудің қыр-сырын жақсы біле. Ал біздің бүгінгі хабарымыз биіктікті алғаш рет бағындыруды көздеген жерлестеріміз жайында болмақ. Не надо? Надо. Одна моя половина говорит, что нет внутренний голос. А вторая моя мечта говорит, надо. Может, все-таки передумаете? Нет, к сожалению, это моя мечта. Опасно. Много чего делать в жизни опасно. 900 метров. Вы представьте себе. Я могу себе 900 метров. Это счастье. Ничего страшного, пойдемся. Жан бастаған 8 жас бүгін кем дегенде 900 метрлік биіктіктен ұшақтан секірет. Оңай емес. Сол үшін де әрбір экстремалды арнайы дайындайды. Демалыс күні таңертең Бүркіт әуе базасында жаттығулар басталды. Бұл жылы парашютпен секіруге 2 бойжеткенде ниет білдіріпті. Снижаешься, высота 100 метров. Четко уже видишь землю. Так, готовишься к приземлению. Ножки ставишь, взглядом убедилась, как ты держишь. Вот, сейчас вот-вот будет земля. Ножки будто держишь гирь. Ну-ка, напрягла. Бах, все. Понятно? Теория міндетті. Ұстаз да арнай таңдалған. Жетпістен асқан экстремал оңтүстікке спорттың осы түрін алып келген қария екен. Ол бұл жастарға не қажет екенін жақсы біледі. Любой желающий, который как бы не жалуется на свое здоровье, он может прийти, пройти наземную подготовку и первые свои прыжки совершить с высоты 950 тысяч метров, почувствовать, что такое высота, получить заряд адреналина и делать выбор, или дальше прыгать, или нет. Владимир Козловтың айтқанын мұқият тыңдамасаңыз, биіктіктен секіруде өміріңізге қауіп төнет. Өйткені ұшақтан секірген сәттен бастап, жерге қонғанға дейін деніңіздің саулығы тек өзіңізге ғана байланысты. Ал өз еркіңізбен парашютпен секіремін деп бел бусаңыз, келесі кейіпкерлер сізге арналады. Мәселен, мына жігіт биік мұнарадан жалғыз өзі секірмек. Секірді де, алайда парашюты ашылмады. Қуанарлығы аман қалыпты. Ал бұл азамат көпірден секірді. Оның қосымша парашюты ашылғанымен негізгісі сол күйінде қалып қойды. Бұл экстремалдың да парашюты дер кезінде ашылмай, кейінен тіпті арқандары оралып қалған. Камераларымен қаруланып алған мұна шетелдік азамат биік шыңнан секірді. Бірақ парашюты тасқа қыстырылып, ол бірнеше рет жартасқа ұрылып жерге түсті. Аман қалғанмен ауыр жарақат алды. Если вы на занятиях внимательно слушаете инструктор по наземной подготовке, то это вообще безопасный вид. Если не считаю, что селфи там будет себя со всех сторон рекламировать, тогда да, если он прослушал все, что ему объясняли по безопасности отделения, приземления и особых случаев. Вообще, очень вид, я считаю, безопасный.
Парашютпен секіру өміріңізге қауіпті. Бастысы осыны жақсы түсіну қажет. Ал қайғылы оқиғаға тап болмас үшін 4 сағаттық дәрісте мұқият болғаныңыз жөн. Вполне терпимо, я бы так сказал. Немножечко, конечно, жмет в плечах и в спине. Но я думаю, так как мы будем в свободном падении, мне кажется, ощущения будут совсем другие. Первый раз тоже было не очень страшно, когда инструктаж проходили, а вот когда в самолет садишься уже и взлетаешь, а потом начинаешь прыгать уже, тогда страх появляется. Именно сделать первый шаг, выпрыгнуть из самолета. Тексеруде жан бастаған топтың дені сау болды. Енді парашютты бекітіп, секіруге дайын болу қажет. Бірінші рет адреналин үшін, былай қызық үшін секіргім келді аспаннан, самолеттен. Бір рет көргім келді, сол үшін секіріп атым. Чем қалада, клубқа, ана жаққа, мына жаққа барып жүргеннен көрі, осы дұрыс деп ойлаймыз. Спорттың бір түрі бұл да. Парашютпен секіру үшін салмағыңыз 40 келіден кем болмауы тиіс. 105 келіден ауыр болсаңыз да ұшаққа мінгізбейді. Жанның салмағы 80 келі. Өзгелері жеңілдеу. Сол себепті ол бірінші болып секіреді. Бұл жастар тиісті ережелерге сай болып шықты. Кетті енді оларда осы жерде аман есен түсулерін күтеміз. Әр демалыс күні сағат 18:00-ден бастап парашютпен секіруге мүмкіндік бар. Әрине, желдің жылдамдығы артпаса. Бүгін жастардың жолы болды. Далада тым тырыс. Әуеде құстай самғауға қолайлы күн. Қорқын стоп. Йо, әлдір деп отыр аяқ қолым. Йо. Аман есен жеткен қуаныш ма? Аман есен. Секіру керек екен. Көру керек екен шынымен. Адреналин қалай? Адреналин мықты. Жерге қалай? Қатты түстің ба, жай түстің ба? Жерге кішкене қаттырақ түстім. Бірақ болады. Экстремалды спорт түрімен танысуға қыздар да келіпті. Динаның жасы небәрі 20-да.
Достары тулған күнне парашютпен секіруге сертификат сыйға тартқан. Секірді. Хорошо. Да, но быстро. Обалденный, да? Но слишком быстро. Еще прыгать будешь? Я думаю, что да, можно. Понравилось. Ну как, Жан? Ой, это просто непередаваемые ощущения. Я всем советую хотя бы раз в жизни попробовать прыжок с парашюта. Вот будто заново рождаешься. Ну что там, что, когда вот прыгнули, вас толкнули, не толкнули? Не толкнули, я, конечно, сам прыгнул. Ну, во-первых, очень большой мандраж. Честно признаюсь, я не знаю насчет других, но я испытал такой мандраж. И момент вот прыжка, вот когда ты только с самолета вылетаешь, будто только заново родился. Еще так скажу. Будете? Да, я надеюсь, я на этом не остановлюсь. Надо попробовать прыгнуть с еще большей высоты. Алғаш рет бейіктікті бағындыру сәтті өтті. Сегізінің де дені сау. Адреналиннің дәмін татып көрген жастар тағы да секіруге дайын екенін айтады. Өйткені әуеде құстай самғағанға жетер ештеңе жоқ. Ал сіздің батылыңыз жетеді ме? Кольцо. Купол. Чека. Правильно. Кольцо! Пошел! 501, 502, 503! Купол! Кольцо! Следующий! А чека где? Жарқын! Сиқырылы! Мейрімді! Таң-тамаша! Көңілді! Талғамды! Жүрек теміртетін! Экстремалды! Әуезді! Отбасылық! Таңдаулы, қуанышты, естен кетпейтін бақытты кезеңдер, әсемді әдемі шақтар. Бұның бәрін жаңа талап спорттық туристік агенттігі біріктіреді. Сіз іздеген бақыттың бастауы осы жер.